Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 7-ші күн. Бірнеше жыл бұрын Халықаралық Автомобиль Федерациясының басшысы Жан Тот электромобильдер арасында жарыс өткізу бойынша бастама көтерген болатын. Осыныс көп күттірмеді. Бүгінде Формула Е деген сайысқа тек ток қуатымен жүретін көліктер қатысады. Заманауи спорттық көлік 3 секундтың ішінде сағатына 100 км жылдамдыққа дейін үдей алады. Бүкіл Формула Е-дің жарыс ол 50 минутты қамтиды. Ал жаңғы осында орналасқан аккумулятор батарея 25 минут қана жұмыс істей алады. Ал бүкіл жаңғы жарыс 50 минутта қамтыса. Енді осы жерде бізде мынадай сұрақ туындайды. Әрбір жаңғы 25 минутқа дейін шыдай алатын болса, онда жүргізуші не істейді деген. Қарапайым жаңғы бүкіл жарыстарда, білесіздер, дөңгелектер алмасып жатады, дөңгелектердің өздерін. Ал мында Формула Е-да ерекшелігі бір көлік екінші көлікке алмастырылады. Бүгінде мұндай спорткарды бірнеше компания бірлесіп құрастырады. Ол түрлі бөлшектер мен қарапайым көлік түрлерін шығаратын мекемелер. Экспо көрмесі арқылы жоба авторлары адамдардың эко-көлікке деген қызығушылығын арттырамыз ба деп отыр. Себебі кез келген заңды не жеке тұлға болсын, болашақ энергиясынан қуат алатын технологияларға көңіл бөле бастауы тиіс. Тез-тез жимуште. Бұл аспаздарына бұйрық беріп жүрген Богумил Бохняк. Ол гастрономия мен мейманханалар ісімен айналысатын чех компаниясының өкілі. Экспода қонағымыз Чехия павильоны мейрамханасының жұмысына жауап береді. Киіміндегі лейблдарға назар аударсаңыз, бұдан бұрын өткізілген әлемдік экспалардың белгілерін көресіз. Богумил осылайша халықаралық 7 көрмеге қатысып үлгерген. Ең алғашқы көрген экспосы 1992 жылы Испаниялық Севильяда өткен. Содан бері Шанхай, Италия, Жапониядағы көрмелер болған. Енді міне Қазақстан. Әр көрме 3-тен 6 айға дейін өткізілетіндіктен көп уақытым шетел аралаумен өтеді, дейді Богумил. Везде во всех странах, в которых я бываю, қай елге барсам да міндетті түрде сол мемлекеттің ұлттық тағамдарының дәмін көремін. Қазақстанда әрине ол жылқы еті. Маған қатты ұнады. Әсіресе стейк болса, дәмі тіпті тіл үйіріп әкетеді. Экспо қонақтары үшін біз де ас мәзірімізге жылқы еті бар тағам қостық. Ол чех гуляшы. Мы сделали одно чешское блюдо из канины, это известнейший чешский гуляш. Бұл мейрамханада құс етінен жасалатын тағамдар көп. Экспо қонақтарына аспаздар алмұрт салмасы бар үйрекпен бөдене етінен пісірілген асты ұсынамыз деп отыр. Қонағымыз ас үй арқылы да мемлекет мәдениетін таныстыруға болады, дейді. Оның тағы бір білетіні астың адам арқау екені. Сондықтан болашақ энергиясы павильондарын аралау үшін күш жинап әлденіп алу қажет. Экспо-дағы бұл елдің павильонында салқындатқыш жабдық жоқ. Құрылысшылар әуелден қойған әрине, бірақ оны пайдаланудың еш қажеттілігі туындамаған. Мұнда әр қонақ энергия өндіре алады. Велосипед педалін айналдыру арқылы желдеткіш винттері қозғалады. Содан салқын ауа есіп тұрады. Айтпақшы, бұл Австрия павильоны. Олардың пайымынша энергияның нағыз көзі адам. The future energy is not a technological Болашақ энергиясы ол тек қана технологиялар ғана емес. Бәрі атом энергиясы біздің бар проблемамызды шешіп береді деп ойлайды. Дегенмен біз энергияның негізгі көзі технологиялар емес, адам деп білеміз. Павильон қонақтары бір нәрсені қозғалту арқылы энергия туындауына себепкер бола алатынын түсінсе дедік. Адамның ақыл санасы мен күші. Міне, проблемаларыңызды шешіп беретін дүниелер осы. Ол үшін қоршаған ортаға жанашыр болып, энергияны үнеммен жұмсауды білу жеткілікті. Австрия павильоны балалар мен ересектерге арналған нағыз сауық алаңы. Келушілердің әрқайсысы мына жіптерді тартып, әткеншек теуіп, энергия өндіру үшін күш жұмсайды. Тіптен мына экрандардан Австрияның әдемі жерлерін көрем десеңіз, велосипед педальдарын талмай айналдыруыңыз қажет. Бұл нағыз белсенділікті талап ететін павильон.